ақша табамын, табысым төмен деген көптеген проблемалар адамдарда бар. Мен сіздерге бұл видеода қалай өзіміздің табысымызды арттыруға болатынын түсіндіріп беремін және бір шешімдерді ұсынамын. Сол үшін бұл видеоны соңына дейін көріңіз. Менің есімім Еркін болады. Мен маркетингте жүргеніме 5 жылдан асты және қазіргі таңда жасанды интеллект экспертімін. Яғни өз тәжірибеммен сіздерге жалпы табысты арттыруға болатын бір нелермен бөлсем. Жалпы табыс деген не? Табыс деген ол адамдардың белгілі бір проблемасын шешіп беру. Егер сіз маркетолог болсаңыз, онда сіз бизнестерге клиент алып келіп табыс табасыз деген неше түрлі мысал бар. Бірақ ол бүкіл мамандық, бүкіл жалпы кәсіп, оның негізі, фундаменті ол проблеманы шешу, адамдарға пайдалы болу. Енді осыны біз түсіндік. Көптеген адамдардың жалпы проблемасы неде? Ол ниетте. Егер сіздің ниетіңіз адамдарға пайдалы болу, олардың проблемасын шешу дегенде емес, тек қана ақша табам, ақша болса, онда логически сіздің неңіз, табысыңыз аз болады. Себебі адамдарға көмектесу, адамдардың проблемасын шешу арқылы сізге табыс негізі автоматпен келеді. Ол жаңағыдай себеп салдармен сізге табыс келеді. Бірақ біздің ниетіміз, біздің неміз ол адамдарға пайдалы болу, адамдарға көмектесу емес. Біз жаңағыдай тек қана ақшаны ойлап кетеміз. Осы жерде каналдар жабыла бастайды. Сол үшін, егер сіз белгілі бір маман болсаңыз, немесе бір кәсіп иесі болсаңыз, сіз бірінші очередь өзіңіздің ниетіңізді дұрыстау керексіз. Ал ниетті дұрыстау деген қандай? Ол өзіңізге сұрақ қоясыз. Мен бұл затты не үшін істеп жатырмын деген сұрақ. Яғни, ол жерде ақша табу деген бірінші тұрмау керек. Ол жерде адамдарға пайдалы болу, адамдардың проблемасын шешіп беру. Міне осы зат болу керек. Жалпы исламда да айтылған ғой, сендердің жақсыларың ол адамдарға пайдалы болғандарың деген сияқты. Сол үшін сіз өзіңіздің кәсібіңізде күнделікті өзіңіздің ниетіңізді жөндеп отыру керек. Негізі ниет жөндеу ол оңай зат емес, түсінемін. Бірақ күнделікті жаймен осы затты әдетке айналдырып отырсаңыз, өзіңізге сұрақ қойып отырсаңыз, мен мұны не үшін істеп жатырмын деген сияқты, онда сіздің неңізді жаймен жеңілдейді и табысыңызда бұйырса артады. Яғни ниет мәселесі бұл жер өте момент. Ниеттен бөлек бұл жерде инструмент затты мәселесі бар. Яғни бізде дұрыс затты дұрыс жасау деген зат бар. Бізде өкінішке орай көп адамдар дұрыс затты қате жасайды. Яғни оның кәсібіне мысалы просто таргет жіберу керек. Таргет жібергеннен кейін оған клиенттер келеді. Ол таргет жібермейді. Ол клиенттер сарафанкамен келеді, немесе басқа да жолмен келу керек деп, жалпы клиент бір жақтан келу керек деген иллюзия бар. Яғни мына жерде ол дұрыс жасамай тұрады да, ол уже қожаймен деп ол адам қуа бастайды, басқа затпен алыса бастайды. Яғни менің жолым болмайды, менің кәсіпті жолым болмайды, менің қолымнан келмейді деп өзін вообще ретсіз жеп, өзін жаңағыдай не істеп кінәлай бастайды. Бұл қате стратегия. Сол үшін бұл жерде маңызды ключевой әрекеттерді анықтау керек. Яғни сіз кәсіпкер, сіз фрилансер болсаңыз, сіз мына жерде анықтайсыз, маған ақша алып келетін маңызды ключевой әрекеттер не? Негізі ключевой әрекеттер қандай? Ол бізде трафик бар, ол бізде продажа бар, ол бізде продукт бар. Сіз фрилансер болсаңыз, сіздің трафигіңіз ол клиенттерді табу жолдары. Оның ішінде Instagram, TikTok, YouTube, Shorts бар, одан кейін жаңа біз айтқан таргет Instagram бар, таргет TikTok бар, одан кейін бар сарафанка бар да. Сіз осы каналдардың барлығымен жұмыс істеп жатсыз ба? Сұрақ. Жұмыс істеп жатсаңыз, қандай деңгейде жұмыс істеп жатсыз? Осыны анықтау керек. Одан кейін бізде продажа бар. Яғни келген осы мысалы трафикті реттедіңіз дейік, енді продажа бар. Продажа жағын сіз қалай жасап жатсыз? Адамға қалай ұсынып жатсыз? Мысалы біреулер просто перепискамен сата салады. Мен бағам осындай, алсаң ал, алмасаң алма деген сияқты. Бұл қате. Себебі адам құндылықты түсінбейді. Құндылықты түсінбегеннен кейін ол сіздің өніміңізді никак алмайды. Қалай істеу керек? Бізде негізінде ключевой этап воронка деген понятие бар маркетингте. Яғни сіз адамдарды, белгілі адамдарды бір жерге жинау керексіз. Либо ол жеке сазон болады, либо ол жалпы сазон болады. Мысалы там топтық сазон болады, сол топтық сазонда сіз өз өніміңізді ұсынсаңыз болады. Егер сіз фрилансер болсаңыз, онда сіз адамдарға сазонға шақырып, сол сазонда уже четкий презентациямен 30-60 минуттың ішінде ұсынып сатсаңыз болады. Яғни сіз 10 адаммен сөйлесеңіз, кемі орташа конверсиямен сіз 2 адамға продаж жасайсыз. Продаж жасағандай продукт бар, продукт яғни қызмет көрсету. Болды, негізі тым қиыны жоқ. Трафик реттейсіз, продажаңызды жасайсыз, қызметіңізді көрсетесіз. Кәсіпкерлерде тура сондай. Егер сізде мысалы бір тіл үйрету орталығы болса,
трафик, мен айтқан трафиктер жаңағыдай TikTok, Instagram, YouTube, Target барлығын реттейсіз. Бұны да дұрыс жасау маңызды. Бұны реттегеннен кейін сіз уже ключевой этап воронки, яғни көпті реттейсіз. Білім беру орталықтарда көбінесе ол пробный сабақтар, яғни ол офлайн болуы мүмкін, немесе онлайн болуы мүмкін. Осы гипотезалар тест жасайсыз, офлайн шақырасыз адамдар, немесе онлайн шақырасыз, көресіздер, қай жерде конверсия қандай болады. Одан кейін сол жерде жеке немесе тоже топтық өтесіз, адамдарға сатасыз, и одан кейін жаңағыдай өзіңіздің қызметіңізді көрсетесіз. Негізі бір қиын зат жоқ. Любой кәсіптің негізі осы. Ол жерде трафик бар, ол жерде продажа бар, ол жерде продукт бар, яғни қызмет көрсету. Сол үшін әр қайсыңыз өзіңіздің кәсібіңізді бір лайфхак етің, сіздерге ChatGPT-ға жазсаңыз болады. Менде мынандай кәсіп, мен мынандай маманмын, менің ключевой это воронкам қандай? Яғни менің трафик, менің продажам, менің продуктым в идеале қандай болу керек? Өзің маркетолог ретінде маған айтып бер десеңіз, сізге четкий бір нені жазып береді. Вот, тоже бір лайфхак ретінде қолдансаңыздар болады. Сол үшін достар, бұл видеода айтылған заттардың маңызды ақпаратын тағы да бір шолу жасайын. Біріншісі ниетті реттеу, яғни мен қалай адамдарға пайдалы бола аламын, мен қалай адамдарға проблемаларын шеше аламын деген ниет. Одан кейін дұрыс әрекетті дұрыс жасау керексіз. Міне, осы заттарды егер сіз біріктіретін болсаңыз, бұйырса сіздің табысыңыз артады. Бұл видеоны көргендеріңіз үшін алғыс айтамын. Видеоға лайк басып, досыңызға жіберіп, и бір комментарий жазып кетсеңіздер керемет болады. Келесі видеода кездескенше.